Şehir ауданында сырдың бас ақыны атанған Махамбет Қали Тұрсановтың 85 жылдығына арналған және балалар жылына орай облыстық оқушылар айтысы болды. Сөз додасына айтыс ақтаңгерінің жолын жалғап, қазақ өнерінің өрістеуіне тамшыдай болса да үлес қосып жүрген 10 жас ақын қатысты. Битқали Тұрсанов көмейінен жыр тамған сырдың дүлдүл ақыны. Киелі шиелі топырағында туған текті тұлға талай додаларда топ жарып облыстың бас ақыны атанды. Шашасына шаң жұқтырмаған айтсақтангердің ғибратты ғұмыры өскелең ұрпаққа өнеге. Махамбетқали Тұрсанов ағамыздың киелі шиелі үшін, сірелі үшін, қазақ елі үшін орны ерекше. Ағамыз өзінің осы ұлттық айтыс өнерінде артына өшпес із, өлмейтін із қалдырды. Қаншама шәкірттер тәрбиеледі. Қарт Қаратау мен сырдың ортасында орналасқан Маңдайалды ауданымыз, Шиелі ауданында осы айтыс өнерінің дамуында өздері ерекше алға қойып дамып келе жатыр. Қазіргі таңда осы Махамбетқали Тұрсанов, Кенжебай Жүсіп, Құрманбек Бекбейісов осы жерде отырған елдің марқасқа асылдар, жайсандар отырған ағаларымыздың арқасында қазақ өнерінің айтысы ешқашан өлмейді, алды қарай дамиды. Айтыс өнерінің алдаспана өмірден кетсе де артында өшпес мұра қалды. Ол сүбелі сөздер мен орамды ойлары, жалынды жырлары. Махамбетқали Тұрсановтың тағы бір қыры сөз қадірін білетін талай жанға ұстаз болды. Білгенін үйретіп, батасын берді. Кенжебай Жүсіп бастаған Тұрсановтың тұлпарлары бүгінде айтыс өнерінің туын жықпай аламанда атой салып жүр. Бұл кісіде шәкірттер көп, бірақ енді жетектеп апарып айтысқа қосқан шәкірттердің біреуі мен едім. Бүгін мақан туралы біраз нәрсе айтылды, алда уақытта айтыла да береді. Осындай ақынын іздейтін, қолдайтын халқы барда өнер өлмейді. Оның үстінде мынау айтыс өнері біздің ұлтымызға қазақтың қанында сүйегіне дарыған үлкен өнер. Жарқылдап өткен алдаспан Махамбетқали марғасқа матты оқушылар айтысына арысы Арал, берісі Жаңақорған ауданынан барлығы 10 ақын қатысты. Аламанда бірінші болып шиелілік жас талант Елдар Әмірхан мен қызылордалық Біржан Сандыбай сөз қақтырды. Ақындардың жасы кіші болса да сөзі ірі. Тұрсановтай тапқыр, Кенжебай Жүсіптей жүйелі, Ержан Әміровтей әдемі айтыс өнерін көрсетті. Жастарым өне кетсін өр тұлғасын, әркімге бір қызық бай шетелдегі. Ұрпағың есімінді ұлықтаса, осы ғой еңбегіңнің өтелгені. Тектіліктің үлгісін көрсетуге, Тұрсановтың бір өзі ой дүние-ай жетер. Бұл жерде Махамбетқали Тұрсанов көкеміздің өмірін, өнерін, өткен жолын насихаттау. Сол мақсатты жүзеге асырдық бүгін. Ауданымыздың Махамбетқали Тұрсанов атындағы үйірме жетекшісі Ержан Әміровпен бірге осы біріге отырып, жақсы дайындықпен келген. Сөз саптау шеберлігі, өзін-өзі сахнада ұстауы өте көрермендердің көңілінен шыға білді. Бірінші кезең қорытындысымен жоғары балл жинаған 4 ақын ақтықсында Құлманбет айтысы бойынша бақ сынады. Қазылар алқасы айтыскерлердің сөз саптауын, ойының ұшқырлығын, тың теңеулерді қолдану тәсілін зерделей келе жеңімпаздарды анықтады. Сонымен облыстық оқушылар айтысында Махамбетқали Тұрсанов атындағы ақындар үйірмесінің шәкірті шиелілік Елдар Әмірхан бас жүлдені жеңіп алды. Алуан алуан жүйрік бар әліне қарай шабады деген барлығы өз шама шарқынша шауып елдің ықыласына бөленді деп ойлаймын. Туған жердің қолдауы әрдайым керемет қой. Өздерінің ұлдары болғаннан кейін төбесіне көтеріп, жаңағы айтысқан кезде де айтып өттім, астына ат мінгізіп шапан жауып аспанға көтеретін ақындарым деп. Бұл жерден талай ақындар өткен. Жалпы біздің шиелінің тұрғындары айтысты сүйіп тыңдайтын халық болғаннан кейін бүгінгі қолдау өте керемет болды. Сол Абай жаққан бір сәуле сөнбеу үшін атты 4-ші республикалық ақындар айтысында 30 ақынның ішінен суырылып бас жүлдені алған болатын. Одан кейін Таразда өткен, Жамбылда өткен айтыста бас жүлдені иелендім. Және бірталай мүшәйралармен осы облыстық, аудандық, республикалық оқушылар айтысында жақсы жүлделі орындармен соларды қанжығалап осы ауылыма олжамен оралып жүрмін. Өте риза болдық. Жақсы деңгейде өтті. Жасөспірім балдардың сондай ұшқыр ойын көрдік. Әкеміздің жаңағы жалғасының, ол әкеміздің шәкірттерінің жақсы айтыс болып жатқанын көріп болдық. Бір рухани демалдық. Осыны ұйымдастырған бүкіл азаматтарға өзіміздің әулетіміздің астынан
көп рахмет айтам. Махамбет Қали Тұрсанов атындағы ақындар үйірмесінің тағы бір оқушысы Дильназ Ержігіт бірінші орынға ие болса, Жаңаорған ауданынан келген талантты ақын Мұхаммед Али Абдуллаев пен қызылордалық Ұлықбек Бектай екінші орын иегері атанды. Ал үздік үшінші орынды ең жас ақын Олжас Азатжанұлы мен Біржан Сандыбай қанжы қалады. Қалған қатысушыларда құрық айтпады. Оларға Нартай Бегежанов атындағы, Шахмардан Есенов атындағы, Құрманбек Бекпейісов және Әбдіманап Шорбаев атындағы арнайы жүлделер табысталды. Айтыс аламанында шапқан жүйріктер алдағы уақытта Махамбет Қали Тұрсанов атындағы республикалық додада бас қоспақ. Әкімжан Жолтаев, Рамазан Жүсіпбек, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.